50-60% ғана жүктелген Еңбекші Қазақ ауданындағы өндіріс орындарына шикізат жетіспеді деп аймаққа сапармен барған облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев ауданның әлеуметтік-экономикалық ахуалынан ақпар алып халықпен кездесті. Азаматтардың қордаланып қалған мәселелерін тыңдап шешілу жолдарын нұсқады. Әріптесім Алмат Хамит жалғастырсын. Облыс әкімі жұмыс сапары барысында шаруа қожалықтары мен серіктестіктердің өнімдерімен танысты. Бас аяғы 17 тауар өндіруші келіпті. Әкім аралады, әрбірінің мүмкіндігі мен әлеуетін саралады. Өз тауарын таныстырғанның бірі Би Куин. Жас кәсіпкер аймақтағы 24 омарташының басын қосып, бір брендпен өнім шығарып отыр. Балдың түр-түрін тегіс ел аумағында нарыққа шығарған, жылдық қуаты 15 тоннадан асады. Марат Сұлтанғазиев осы бағыттағы жұмысты одан әрі дамыту үшін ортақ жоспар құруға шақырды. Через неделю где-то я вас приглашу, давайте какую-то областную программу сделаем по развитию именно этой очень перспективно. Хорошо? Сейчас. Марат Сұлтанғазиевтің аудан халқымен кездесуі алдымен аудан басшысының есебінен басталды. Алтай Досымбаевтың ақпарынша, ауданның экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштері тұрақты өсіп жатыр. Аймақта аграрлы сала жақсы дамыған. Соңғы 8 айда 87 миллиард теңге көлемінде ауыл шаруашылық өнімі өндіріліпті. Оған қоса салықтық түсімдер 19 миллиардтан асқан. Ал тартылған инвестициялар көрсеткішін жыл соңына дейін 65 миллиард теңгеге жеткізбек. Сонымен қатар шағын және орта бизнес пен өзге де салаларда өрлеу бар. Аудан азаматтарының әлеуметтік тұрмыстық жағдайы оңалған, сондай-ақ жол сапасы да жақсарып келеді. Облыстық маңызы бар жолдардың 21 километріне жұмыстар жүргізіліп, 791 миллион теңге толығымен игерілді. Ауданда 50 километрге, аудандық 50 километрге 885 миллион теңге қаржы бөлініп, осы қазан айында жұмыс аяқталады. Сонымен қатар 19 ауылдың 133 2 километр жеріне орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуге жобалық құжаттамалары дайын. Еңбекші Қазақтың даму беталысы мен алдағы жоба жоспарларын тыңдаған өңір басшысы атқарылған жұмыстардың ақсаған тұстарын түртіп алыпты. Мәселен, аймақта туризм, газдандыру, қоқыс полигондары, жайылым жер проблемалары бар. Оған қоса көптеген өндіріс орындарының шикізатпен қамтылмағанын айтты. Бұл қатарда тәулігіне 600 тонна қызанақ, 300 тонна өзге де жеміс-жидек өндіруге қауқары бар Есік жеміс-жидек консерві зауыты. Ол бойынша орынбасарлары мен аудан әкімі басқарма басшыларына тапсырма берді. Кәсіпорынның жеке өндіріс базасы бар, бағанағы айтқан. Алайда шикізат тапшылығының байланысты бұл кәсіпорындардың жүктемесі аз болып тұр. Сондықтан облыс әкімінің орынбасары Дәндібаев ауыл шаруашылығы басқармасына аудан әкімімен бірлесе отырып, өңірдегі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерін ынталандыру арқылы жұмыс істеп тұрған қайта өңдеу кәсіпорындарын жергілікті шикізатпен қамтамасыз ете отырып, оларды қайта жүктеу шараларын қабылдауды тапсырамын. Келесі өзіміздің маусымға, көктемге қарай осы дайындық жұмыстарын жүргізу керек. Жиынға келген азаматтар да өзекті проблемаларды көтерді. Белсенділер Есік көлінің тағдырына алаңдаулы. Айтуларынша көл жеке қолға өтіп кеткен, кіреберісінде шлагбаум адам басына ақалат. Келіп кетушілерге де еш жағдай жасалмаған. Сондықтан да оны мемлекет меншігіне қайтаруды сұрайды. Мына Есік көлін өкіметке қайтарыңыздар. Және де мынау апатты аймағын қайтарып беріңіздер. Көл аймағын апарып, және де туризмді қайтарып беріңіздер. Және де менің айтарым, мынау көлсайды айтып кеттіңіз өзіңіз, көлсай жақсы дамыған, әйбәт жақсы. Ал енді біз қайырды кембіз көлсайдан. Көлдің мәселесін көтергеніңіз өте орнықты. Туризмді де айтыватсыз, ол да өте дұрыс. Жалпы көлді пайдаланатын бір жағынан қауіпсіздік қамтамасыз ететін ол мемлекеттік органдар болу керек, дұрыс айтасыз. Оны жұмыстар аламыз, жақын арада бір шешімін айтармыз. Ал ары қарай туризмді дамыту, ол әрине кәсіпкерлердің жұмысы, бизнестің жұмысы. Біз тек қана оған жағдай жасап беруіміз керек.
Ауданда қордаланып қалған мәселелер легінде спорттық алаңдар мен медицина мекемелері бар. Талдыбұлақ ауылының тұрғындары аталған қос проблеманы көтерді. Ал түргендіктер болса, жарық шамдар мен тротуарлар керек екенін айтады. Себебі елді мекен ішінен облыстық маңызды жол өтеді. Кешке қараңғы ойнап жүрген балалар түгіл үлкендерге қауіпті дейді. Биылғы жылдың өзінде екі үлкен бір проблемалар болды. Жолдың екі жағында жаңағы тротуар міндетті түрде керек. Оқушылар бізде көп жүреді. Осыған ықпал етуіңізді сұраймыз. Көп рахмет. Енді мынау жағдай балалардың қауіпсіздігі болған үшін бұның алтай мәшкі болды. Бірінші ретте светпен бағанағы тротуардың мәселесін шешейік. Келесі келгенде ол сұрақтар болмасын. Кездесуде 20-ға тарта адам микрофон алып, 40-қа тарта сұрақ жолдады. Дені әлеуметтік салаларға қатысты. Ауыз су, егістік алқаптарды суғару, тозығы жеткен құбырлар қоса бар. Әр сұрақ жауапсыз қалмады. Әкім қайғайсы болса да шешілуіне септесетінін жеткізді. Кездесу соңында республикалық арт спорт жобасы қатысушыларын жеке қабылдады. Сан сабалап тиісті қаражатымызды ала алмай жүрміз дегендер өтініші тыңдалды. Марат Султанғазиев жауапты басқарма басшыларына тапсырма беріп, өтеп беруін міндеттеді. Алмат Хамид, Аблай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.